Өзбекстанның 13 азаматын Алматыда құлдықта ұстаған. Бұл туралы шахардағы көрші елдің консулдығы хабарлады. Консулдық өкілдерінің сөзінше, жергілікті тұрғындардан құралған топ шетелдік иммигранттарды жеке үйге қамап, заттар мен құжаттарын тартып алған. Осылайша оларды тегін жұмыс күші ретінде пайдаланғысы келген. Консулдық қызметкерлер мен полицейлер құлдықта болғандарды азат етті. Аталмыш дерек бойынша қылмыстық іс қазіргі таңда Бостандық аудандық полиция басқармасында тергелуде. Осы істің толық мән-жайын анықтауға бағытталған іс-шаралар қолға алынды. Құлдықта болған азаматтарды осы бағытта жұмыс істейтін қоғамдық қор уақытша баспана және азық-түлікпен қамтамасыз етіп Өзбекстанға аттандырған. Ресми ақпаратқа сүйенсек, жапа шеккендердің 9-ы Сұрхандария облысының, қалғаны Ташкент қаласының тұрғындары. В этой группе лиц были. Олардың арасында 18 жастағы бозбалалар болды. Айтуларынша, Қазақстанға бұған дейінде келіп жұмыс істеген. Біз оларға барынша жағдай жасап еліне аттандырдық. Қазір барлығы үйлерінде, отбасыларының жанында.